Шымкентте алғаш рет жастар денсаулық орталығы жұмыс істеуде. Мұнда қаладағы жас буынның қай емханаға тіркелгеніне қарамастан тегін медициналық көмек көрсетіледі. Екі ай бұрын ашылған мекеме 15 пен 19 жас аралығындағы 2000-нан аса жасқа қызмет еткен. Орталықта гинеколог, уролог, психолог мамандар жұмыс істейді. Сонымен қатар заңгерлік кеңестер де беріледі. Қазақстандық жасөспірімдердің үштен бірінің жыныстық белсенділігі жоғары, дегенмен олардың 91%-ның АИТВ, ЖИДС инфекциялары туралы сауаты төмен. 2011-2018 жылдары еліміздегі жастар арасында аталмыш сырқатқа шалдыққандардың саны 106%-ға артқан, оның 62%-ы жыныстық жолмен берілген. Індет жұқтырғандардың басым бөлігі медициналық көмекке жүгінбеген. Мұнда жастар орталығы бар екен, бұл жер маған қатты ұнады. Бұл жерге қазір өзім бірінші қаралып Бұндай жерлер қажет екен. Поликлиникаларға. Мен қазір уролог қарадым. Өте жақсы, маған қатты ұнады. Бұған дейін мен 4-ші поликлиникада тұрған. Енді бұл жаққа ауысып келдім. Құдай қаласа осы жақын арада өзім көшіп келдім, жақын арада үйлендім. Енді қасында осы жерге қаралып тұрамын. Жастар денсаулық орталығында жасөспірімдердің денсаулығы жайлы олардың ата-аналарына да хабардар етіледі. Карантиндік режимге байланысты қаланың шет аймақтарында тұратын жастарға онлайн кеңес берілуде. Айта кетейік, аталмыш орталық Қазақстанның барлық аймақтарында жұмыс істеп жатыр. Медициналық мекеменің Шымкентте әзірге тек біреуі ғана бар. Алдағы уақытта бірқатар емханаларда ашылуы жоспарлануда. Мамандар көріп, ары қарай өз емханасына жолдама беріліп, ары қарай тексерілуге, емделуге қажет болатын болса, сол жерден жолдама алып, тегін көрсетіледі көмек, медициналық көмек. А психоәлеуметтік көмек осы жерде психологтарымыз, біздің мамандарымыз тегін көрсетіледі. 10 жастан 19 жастағы аралықта жеткіншек болады. Оның жаңағы сатысына бөлінеді, сол үшін бізге қазіргі таңда 15 жастан 17-18 жасқа дейін келіп жүгініп жатыр көмекке. Келіп көмекке келетін біздің жаңағы мектеп оқушылары, колледж оқушылары. Дамыған елдердің тәжірибесіне сүйенсек, жастар денсаулық орталығы өскелең ұрпақ арасындағы сырқаттың алдын алады. Себебі медициналық мекеме келген емделуші жастар ойын ашық, қысылмай жеткізе алады. Бұл арқылы дәрігер мен пациент арасында жылы мәміле орнап, аурудың жылдам жазылуына сеп болады, дейді мамандар. Дидар Өмірзақова, Абай Құралбаев, Нұржан Ақжол, жаңалықтар.